Қайырлы таң көрермен, тікелей эфирде ұлттық арнада таң шолпан бағдарламасы бізде бүгін студияда таңғы ас айдарында. Аста төк дастархан болмақ, себебі студиямызға төрт өңірден төрт бірдей кәсіби аспаз келіп тұр. Себебі бүгін Астана қаласында ауқымды жоба аспаздар фестивалі өтеді. Ендеше соған келген қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Алғашқы қонағымыз Қарағанды қаласынан шеф-повар Асылым, өз есімім Арайлым. Мен бүгін, айта кетем бе? Айта беріңіз. Бүгін мен өз әріптестеріме сәттілік, өзіме жеңіс тілеймін әрине. Міне көрермендер, енді бүгін біздің дайындайтын тағамымыз қымыздан торт жасайтын боламыз. Менің негізгі өмірдегі мақсатым поварлық, ұлттық тағамдарымызды осы заманауи қылдырып, әзірлеу, дайындау. Әлем асханасын ұлттық нақышта жасау дейсіз ғой. Қарасаңыз, Европа, бүкіл асханалар бар ғой, адамдар қызығып барады. Сол сияқты қазақтың ресторанында да қызығып келсе деп өзім армандайым соны. Демек, қазақ асханасының мәзірін кеңейтпексіз ғой. Өте дұрыс айтасыз. Тамаша, керемет. Бүгін қымыздан торт болады, ірімшіктен торт болады. Тамаша. Десерт. Ары қарай тансайық, Шырайлы Шымкенттен келген. Шырайлы Шымқаладан келіп отырмын, есімім Ләззат болады. Мен бүгін келіп, бұл жерге Шымкенттің көкеністерінен сіздерге нарезка жасап келдім. Дастарханға. Дастарханның сәнін келтіретін, кіргеннен көздің жауын алатын дастарханды безеп беремін сіздерге. Мынау енді жемістерді Шымкенттен алып келіп отырсыз ғой. Иә, Шымкенттен алып отырмын. Тамаша, тамаша. Ары қарай Батыс Қазақстан облысынан келген. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Батыс Қазақстан облысы Орал қаласынан келіп отырмын. Есімім Мергүл болады. Бүгін біздер тіске басар, тез дайын болатын, жүзім салатын дайындайтын боламыз. Оның жасалуы өте оңай және өте дәмді. Ингредиенттерін қазір кішкенеден кейін таныстыра кетермін. Әрі пайдалы дейсіз ғой. Пайдалы. Тамаша. Көктемгі салат. Керемет, төртінші қонағымызбен таныс болыңыздар. Қайырлы күн, құрметті көрермен. Әрине, Мұнайлы Мекен Атырау қаласынан келдім. Есімім Нұрай Повар. Әрине, Атыраудан келіп, балық пісірмесем ұят болар. Бүгін екінші ыстық тамақ дайындаймыз. Балықпен және қасына гарнирге овоштан. Мінекей, құрметті көрермен, көріп тұрсыздар, бірінен бірі асқан кәсіби аспаздар қаз қатар тізіліп, ендеше ұрыстат тұрыс жоқ, уақыттарыңызды ұстамаймын, бастай берсеңіздер болады. Тамаша. Ал біздің таңшолпан бағдарламасында аспаздар батылы басталды. Мінекей, бірденен кірісіп кетті. Біздің аспаздарымыздың жұмысы тездетіп тағам дайындау, ал менің жұмысым сұрақ қойып кедергі жасау. Енді бірінші өзіңізден бастасам, қымыз деп қалдыңыз. Сонда мынау кремі қымыздан жасалған ғой. Негізі мен өзім тұтас бүкіл тортты қымыздан жасаймын, бірақ бүгін енді ортасына теста қосып, панакотасын қымыздан жасап атырым. Қазір жеп дәмін көретін боласыздар. Мынау кейінгі сұранысқа ие бенто торттар бар ғой. Иә, бенто торт қарап тұрсам, кішкентай. Бірақ бұл қымыздан жасалады. Қазір жегенде дәмі көретін боласыздар, қымыздың дәмі шығады. Негізі халық ойлайды, қымыз болғанда ащы, ой оны қалай жейді деп. Негізі ол қышқыл деп айтады. Иә. Қымыздың иісі аңқып тұрады, бірақ ол тәтті болады. Пайдалы. Енді сіздер кәсіби мамансыздар, сол себепті тікелей эфир түсінем, бірақ қобалжымай, өз жұмыстарыңызды күнделікті жасап жүрген жасай берсеңіздер болды. Мен сіздерге жай ғана сұрақ қоям, және жұмыстарыңызды көрсетем. Мінекей, Ләззат ханым бізде ананастан бастады, иә? Иә. Ананасты кесіп, арнайы формаменен не істеп жатырсыз? Тесіп тастадыңыз ғой. Бұл қазір жасағанда көресіздер, өте керемет, әдемі болып ананастың үстінде көрініп тұрады. Тамаша. Мергүл ханым, сіз жүзімді ненің ішіне тығып жатырсыз? Жүзімді біз неге тығып қойып жатырсыз оны? Особый способ. Өзімнің жеке жасайтын әдемі подача сондай. Жүзімді творожный сырға Рафаэлла ретінде салуамыз. Құрт десек те болады. Құрт ретінде көрінеді, сұхынна қарасаңыз. Және де кокосовый стружкалады, осындай сары. Боялған? Иә, боялған түрінен. Осыған қазір аунатып аласыз. Аунатып аламыз. Ары қарай ыстықтаған батыстан келген балық.
Мінекей, маринаттап, тұздап жатыр. Мен сізге рұқсат болса, камераның алдынан өтіп, пешті көмекте жіберсем. Өйткені біздің пешіміздің тілін мен жақсы түсінемін. Қатты қызғаны керек қой сізге. Онда қатты емес, кішкене орташа. Міне, өзіңіздің қалауыңызша бассаңыз болады. Қазір ең үлкенінде тұр. Ал балықтың гарнирі сізде көкөніс болатын сияқты, е? Но балық, батыстың балығы? Батыстың балығы ма, жоқ, ақсерке ма? Астанадан табылған балық. Кәдімгі ақсерке? Жұмылған балық негізі. Таба алмай. Тамаша. Жақсы. Ендеше іске сәт. Мен дәл қазір Шымкенттен келген көкөністер жеміс-жидектің қасына келіп, мінекей, исін қараңыздаршы, қандай күшті. Күн жылып, осылай жеміс-жидектер пісіп жатыр. Қонақ келсе, дастарханның жайын атып, сәнін келтіріп жіберуге болады. Ендеше осы жемістердің қасында тұрып, мен бір тамаша сюжетке кезек берсем деп отырмын. Сіз сияқты осылай дастарханды әрлеудің лайфхактары бар. Ал сюжеттен бұрын бірінші телефон бар екен, қоңырау шалған көрерменіміз. Ендеше көрерменді алсақ. Сіз маған қарамаңыз, сіз жасай беріңіз жұмысыңызды. Алло, қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң, қазақ елі. Қалыңыз қалай? Жақсы, отбасы күні құтты болсын. Барша қазақстандықтардың отбасының амандығын тілеймін. Қай өңірден хабарласып тұрсыңыз, есіміңіз кім? Қостанай өңірінен, Қарасу ауданы, Сүйгенсай ауылынан, есімім Назыгүл болады. Мынау бүгінгі сұрақтарыңыз өте маңызды сауал болып отыр, сондықтан өзіме қатысы болғандықтан сіздерге бірнеше өз пікірімді айтқым келіп отыр. Тыңдап тұрмыз. Енді бізде бір үйдің келіні болдық, ата-енемен тұрдық. Кішкентай болған әңгімен біз туып өскен болғандықтан естідік қой бала кезімізде. Ата-әжелеріміз айтатын осы баланы бауырымызға басып аламыз деп. Сондықтан ата-енеміз баланы аламыз дегенде біз ешқандай қарсылық келдірген жоқпыз, ол өзінің немересі деген сияқты. Сол бала енді екі жарым жасында ата-әжесі Қостанайға, қалаға енді алып кетті өздері енді. Немересі ғой, бақты, қақты, өсірді. Бірақ та қазіргі уақытта менің айтатыным, жаңағы менің алдында бір кісі айтты ғой, ата-ананың қолында негізіне тәрбиелегені дұрыс баланың. Ата-әже өзінің қол үшін беріп, көмектескеніне дұрыс деп ойлаймын. Өйткені балалар әр түрлі болады ғой, енді ол бала бізді ата-ана деді, мама-папа деп айтты. Ата-әжесі ешқашан мына сенің әкең, көкең немесе тәке деп айтты деген емес, бәрі жақсы болды. Енді тәрбие болғанда оларға еш сөзім жоқ, жақсы тәрбиеледі. Тек қана үйге келген кезінде енді ол өзі қалай, қала делікті ашып, жаңағы бір стол үстіне тамақ болса тағы да оның бәрін сұрайды. Сондықтан сондай әдеттер болды. Екінші оғын біз барлық тақырыпта әңгіме айталамыз, барлық тақырыпта отырамыз, әңгімене айтамыз деген жақты. Сондықтан менің пікірім, өзімнің ойым, ата-ананың тәрбиесі өте зор деп ойлаймын. Өйткені айтады ғой, бала өскенше, немере өлгенше деді, әрине ата-әже болғандықтан немерені ешқайсысы бақпаймын деп айтпайды, бағады. Сондықтан менің ойым өзіміздің кішкентай кезінде мектепке дейін жазғы каникул кезінде бағып, қағып өсірімізге болады. Рахмет, пікіріңізге, рахмет. Алтын сырға, құлақтарына. Жақсы, рахмет. Мерекеңізбен осылай өзіңіздің ойыңызды, пікіріңізді білдірсеңіз болады. Құрметті көрермен, тікелей эфирде. Құрметті аспаздар, сіздерді де бүгінгі мерекемен құттықтаймын. Бүгін отбасы күн екен. Тамаша, ендеше жаңа айтқан сюжет дайын болса, көріп алсақ, өйткені сіздер жұмысқа жақсылап кірісіп кеттіңіздер, кедергі жасамаймыз. Ал сюжет тамашалайық, құрметті көрермен. Мінекей, құрметті көрермен, менің өзім қарап тұрып қалдым, себебі бұл жерде
тесте жылдам-жылдам тарс-турс деген дұрыстар шығып жатыр мінекей. Қарағандыдан келген аспазымыз бента тортты дайындап тастады. Енді ірімшіктен мінекей. Енді ірімшіктен мінекей. Көрдіңіздер, арасына ірімшік қосып. Қазақ ұлттағамыз ірімшікті қосып жатырмыз. Анау қымыздан жасалды. Нау қазақ торты болды ғой. Қазақ торты. Нау қымыз торты болды. Иә. Тамаша. Келе қазмейде торты. Ары қарай мінекей. Шымкенттен келген жемістер тарелкенің үстінде сақадай сай болып мәссаға мынау екіге бөлініп ортаға қойылып жатыр. Ал батыс Қазақстаннан келген салатымыз мінекей молынан болып жатыр ғой мынау молынан. Көкөністер арнайы ол үшін құрамына жүзім мен черри помидоры қалған тауық еті көк жапырағымыз бар айсберг капустамыз бар грецкий орех және де бізде майлы тұздығы жұмыртқа бар пісірілген және де арнайы осындай әрлеуге безендірілген арналған шарлар. Шарлар. Оның ішінде жүзім бар, оның сыртында творожный сыр бар, ірімшік бар, оның сыртында кокос бар. Қазір дәмін көретін боламыз міндетті түрде. Ал батыстан келген балық не болып жатыр? Балық қуырылып қойыпты. Енді қасынан гарнирін. Гарнирін де қуырттаса жатыр. Мына жақтан керемет ас үйдің қышырлаған дауысы, иісі естіліп жатыр. Мінекей, осы гарнир дайын болғанша, сіздер де жұмыстарыңызды аяқтағанша, біз сәл ғана уақыттан кейін қайта оралатын боламыз. Құрметті көрермен, дәл қазір біздің студиямызда тікелей эфирде аспаздар батылы болып жатыр. Дәмін көріп, сіздермен бірге қазір бағасын беретін боламыз. Экраннан алсамаңыздар. Тікелей эфирде Таңшолпан студиясында аспаздар батылы болып жатыр. Мінекей аяқталып қалды. Менің қасығым дайын. Дәмін көруге әріптестер, сіздер де көмектесесіздер. Бірінші көмектесуге барымызды саламыз. Рахмет, мөлдір шақырмай қалама деп уайымдап алаңдап қалып едік. Біз енді құр келмей қазылық етек деп келдік, енді бағасын берейік, дәмін көрейік деп. Әсіресе мына мөлдірдің жарнамасы өтіп жатыр, бізге аспаздар туралы айтып жатқан. Мынау Шымкенттен келген аспаздың әзірлеп жатқан ұлттық дәммен астастырып жасап жатқан мына торты, яғни қымыздың, кремнің орнына қымызды пайдаланған. Кешіріңіз, Қарағандыдан. Мінекей, шанышқы сіздерге. Мынау ірімшіктен. Қадірлі көрермен қараңыздаршы, мынау ірімшіктен әзірленген. Қазақ торты. Ой, қазақ торты. Одан кейін міне қасында мынау қымыздан қосылған, иә? Қымыздың иісі шығады ғой, иә? Көрсе бола ма? Расында қымыздың иісі шығады. Көріңізші енді? Қымызды көріңіз. Көрейін бе? Көріңіз. Ірімшікті қимай біздің Қонысбек ағамыз. Қалай екен? Арасында жаңарқаның қымыздың дәмі шығады. Иә, точно жаңарқаның. Жаңарқаның қымыздың дәмі шығады, иә. Точно да. Керемет. Дәл тапты. Дәл тапты. Ерекше. Енді Бексұлтан сен. Бексұлтанға кезек берейік. Қымыздың дәмі қалай болды екен? Ал ірімшікті былай араластырайық. Жоқ, ірімшіктен жейікші қазір. Ал сізге мен не алдырамын? Қайсар екен. Қайсар. Енді бастырып жіберсек, екінші қасық, иә? Бәріміз жабылып. Мына Шымкенттен келген мына әдемі жеміс жидектер көрініп тұрғанына жеміс жидектерге кезек берсек, иә? Не деген ұсыныс? Қандай әдемі. Мынаны жеуге көзім қимайды ғой. Осылай тұра берсе де. Иә. Жоқ, мына ананастың дәмін көру керек сияқты. Көріңіз. Қане. Сіз көре беріңіздер. Қадірлі көрермен, біз өздеріңізге бұған дейін де айтқан едік, жеміс жидектер, яғни бізге таңсық экзотикалық жеміс жидектер осы Шымкент өңірінде жылыжайларда өсірілетін. Тағы бір мәрте естеріңізге салып өтейік, міне Шымкенттен келген аспаз осыны бүгін дәлелдеп тұр. Тамаша. Оп, алдым екен. Осы жемістің аты қалай аталушы еді, Бексұлтан? Қалай аталады бұл жемістің аты? Дракон. Патихая деп аталады. Патихая. Патихая. Қазақшаласа қызыл айдахар, иә? Иә, иә. Қызыл айдахар. Ал айдахардың дәмі. Жоқ, күшті екен дәмі. Ас қазанды тыңдап жатқан жоқпыз, енді ары қарай мына салаттың дәмін көру керек. Жаңа ғана айтқан мынау жүзім салаты, көктемгі салаты. Кесіп қойыпсыз ғой, мен ойладым, қарап тұрмай телефонымызға да дәмсізсің ба?
кейін жүктейміз ғой. Яғни Қарағандыдан, Шымкенттен, міне Оралдан келген аспазымыздың барлығы бүгін ұсынып отырғаны қадірлі көрермен өздеріңізге авторлық мәзір, иә, өз қолдарынан өздері ойлап тапқан. Міндетті түрде рецептін алғыларыңыз келсе, байланыссаңыздар болады. Болады, Инстаграм парақшамыз бар. Редакциядан нөмірін қалдырамыз, алсаңыздар болады. Батыс Қазақстан облысының сәлемдемесі ары қарай енді. Атыраудан келген. Атыраудың батысының қуырылған балығының иісі, ақсеркенің иісі мұрынды жарып жатыр ғой. Мынаның бәрі 15 минутта дайын болды ма сонда? Мына Атыраудың ақсеркесінің балығының дәмін татқанның арманы жоқ. Арманы жоқ. Жегенде, жемегенде арманда. Қадыр сыртындағы әріптестеріміздің өзі қызығып жатыр. Режиссер мырза, сіздің орныңызға дәм таттым. Ғажап, ғажап. Кәнеке. Ой, қолдарыңыз дерт көрмесін, көп рахмет. Көрсеңіз, вообще күшті. Аспаздар батылында енді жеңімпазды анықтау қиынға соғатын сияқты. Әр өңірден келген аспаздарымызға біз міндет түрде. Бексұлтан. Бексұлтан, балықтың дәмін көр, содан кейін бағасын берейік. Бізде көмектесек дәмін көруге. Давайте, на мен. Бізде көмектесек. Тамаша, тамаша. Я, осы жерде айтып өтейікші, қадірлі көрермен, енді бүгін аспаздар батылы деп жатырмыз, бірақ бүгін отбасы мерекесі, баршаңызды отбасы мерекесімен құттықтаймыз. Көп балалы ана да бар екен ортамызда. Денге саулық, отбасына амандық, береке, бірлік тілейміз. Бастысы бүгін отбасы мерекесінде батылда мынау жеңді деп айтпаймыз, достық жеңді деп айтайықшы. Аспаздардың кәсібилігі жеңді, сіздердің идеяларыңыз жеңді деп айтамыз. Сонымен қатар бірінші рет ұйымдастырып отырған Астана қаласындағы аспаздар фестивалінде сіздерге сәттілік тілейміз. Жеңіс тілейміз, жетістік тілейміз. Елге аман есен жетіп алыңыздар. Сіздердің құрметтеріңізге әсем ән ұсынамыз. Қабыл алыңыздар. Ал біз жей берейік, өзіміз отырып шай ішейік.